Түркістан облысында суармалы жерлердің көлемі қысқарған. Тұздану салдарынан 217 000 гектардан астам алқап егін елугуге жарамсыз болып қалған. Арал Сырдария бассейнді кеңесінің мүшелері осылай деп дабыл қағып отыр. Шымкентте кеңестің 24-ші отырысында бас қосқан үш елдің инспекторлары осы мәселені шешу жолдарын қарастырды. Арал Сырдария бассейнді кеңесінің мүшелері соңғы жылдары егістік алғаптарының тұзданып бара жатқанына алаңдаушылық білдіріп отыр. Осы ретте мамандар қысайларында сор шаю жұмыстарын көбірек жүргізу керектігін тілге тиек етті. Оған қоса үш елге ортақ Сырдариядағы ағын су мәселесі қаралды. Түркістан қаласының аяқ сумен қамтамасыз ету, ауыз сумен қамтамасыз ету осыған байланысты ірі жобалар жасалынды. Осы жобаны қазір қарайтын боламыз. Яғни жасыл белдеуге Түркістан қаласын айналдыру және жаңағы суландыру бағытындағы жұмыстар, Арыс Түркістан каналын қайта жаңғырту жұмыстары. Түркістан облысында 570 000 суармалы жер болса, оның 217 000 гектары егін егуге жарамсыз болып қалған. Басы себеп жердің сорланып кетуі дейді мамандар. Соңғы жылдары жүргізілген гидрологиялық зерттеулер жер құрамында тұздың шамадан тыс мөлшерде кездесіп жатқанын анықтаған. Суландыру мәселесі бойынша көршілес Қызылорда облысы ол кісілерді Сырдария өзенінің ортақ пайдалану мәселелері. Сол жерде екі облыс, Түркістан облысы мен Қызылорда облысының барлық мамандар осы бірлесіп осы трансшекаралық Сырдария өзенінің суын дұрыс пайдалану мәселелері талқыланды. Бауырлас үш мемлекет арасындағы ағын суды тиімді пайдалану жөнінде арнайы келісім бар. Дегенмен қыс және ерте көктемде су шамадан тыс жіберіледі. Ал шіліңгір шілденің ортасына келгенде Сырдариядағы су азайып, шаруалар біршама қиындық көріп жатады. Жиында ағын суды мол кезінде жиып алып, оны барынша тиімді пайдалану жағы айтылды. Бұл ретте Көксарай су реттегішінің Сыр бойындағы шаруалар үшін берері мол болып отыр. Райбек Бақытжанқызы, Нұрғожа Маймелов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.